Бірінші хадис. Әйел кісілердің ең қайырлысы. Мағынасы. Айша анамыздан риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз былай дейді: үмбетімнің әйелдерінің ішіндегі ең жақсысы бет-әлпеті әдемі әрі махрлері аз болғандары. Хадиске түсіндірме. Махр шариғат қағидасы бойынша ер кісінің болашақ жарына неке қияр сәтте беретін, әлде берем деп уәделейтін әрі неке қиюдың дұрыс болу шарттарының бірі болып саналатын ақы. Махр тұрмысқа шыққалы отырған әйелдің өзіне ғана тиісті. Басқаша айтқанда, бұл ер кісінің әйелге берер сый-сияпаты десе де болады. Махрдың көптігіне шек қойылмайды, бірақ ең азы ер кісінің шамасы жететін қандай да бір нәрсе болуы керек. Хазіреті пайғамбар махрдың абзалы аз болғандығы деген. Бұл хадистен тұрмысқа шыққалы отырған бойжеткеннің махр маған берілетін сый-сияпат не сұрасам да өз еркім деп болашақ күйеуінің қиын жағдайға салып қоюы ынсапқа жатпайтынын аңғарамыз. Сондай-ақ некелескеннен кейін де беріңіз деп ер кісінің мазасында ала бермей, есіктен кіргенде жылы жүзбен қарсы алып, оның қас-қабағына қарап, отбасында ынтымақ бірлік құруға шақырады. Міне, осындай ынтымақ бірліктің ұйытқысы болып отырған әйел мұсылман үмбетінің ең қайырлы әйелі деуге болады. Хазіреті пайғамбарымыздың осы тақырыпқа қатысты басқа да бір хадисте бойжеткен қыздың махры мен қорсағының жеңіл болуы оның берекелі әйел екендігіне ишарат етеді деген. Яғни махры аз және үйленгеннен кейін тез қорсақ көтеріп көп бала табатын әйел берекелі әйел екендігін дәлелдейді. Бұл хадисті пайғамбарымыздың Айша анамыз риуаят еткен.